Женевада Украинадағы дағдарысты реттеу жөндегі төрт жақты келіссөздер кезінде тараптар ортақ келісімге келді. Ол шиеленіскен жағдайды біртіндеп шешу туралы қадамдарды қолға алу. Құжатқа сай украиналық аймақтар тез арада ымыраласып, заңсыз қозғалыстар қаруларын тастап, басып алынған ғимараттар босатылуы тиіс. Сондай-ақ онда зорлық пен арандатушылық әрекеттерге жол берілмеу керек делінген. Төрт жақты келіссөздер 8 сағаттан астам уақытқа созылды.